армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Биыл Алматы облысында 938 000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі, дені нұрлы жер бағдарламасымен. Баспаналардың алды келер айда үлестірілмек. Жалпы бұл жұмыстар облыс әкімінің тікелей бақылауында. Осы және өзге де маңызды мәселелерді бүгін Амандық Баталов пысықтады. Аудан қалалармен селекторлық жиын өткізіп, өңірдің әлеуметтік экономикалық даму қарқынын саралады. Қазіргі кезең өте күрделі, десе де қиындық уақытша жеңуге болады. Ол үшін карантин талабы қатаң сақталуы керек. Осылай деген аймақ басшысы жиында алдымен өңірдегі ахуалдан бастады. Облыстың бас дәрігері ақпарын тыңдады. Бүгінгі күні COVID-19-ды жұқтырғандар саны сағат сынап артып жатыр. 9-ы індетті жеңіп шықты. Сауығып келе жатқан тағы бір тобы жақын күндері үйлеріне жіберіледі. Ал күні кеше ғана 8 студент Мәскеуден оралды. Қазір барлығы да Қарасай аудандық инфекционный отделенияде и провизорный бөлімшесінде орналасты. Ішіндегі біреуі коронавирус инфекциясы анықталған болатын. Алгоритм бойынша емін алып жатыр. Қалғандарда да студенттердің барлығы да анализдер алынды. Қазіргі күнге олардың жағдайлары жақсы. Бізге 40 000 маска, 40 000 респираторлар, 30 000 перчатка келіп түсті. Мұның барлығы Талдықорған мен жеті ауданға бөлініп беріледі. Сонымен қатар, ЕСКА фармация біз алдында 500 миллион теңге төлеп қойған сақтандыру құралдарын жеткізіп жатыр. 20 тонна спиртті ауруханаларға бөліп береміз. Індеттің негізгі ошағы оңтүстік өңір болып тұр. Апта бұрын карантинге жабылған Кербұлақта жағдай тұрақты. Өткендегі мәселелерден кейін тұрышпыз. Барлық 156 контактный анализ өткізіп, анализдің қорытындысын алдық, тазамыз. 45 дәрігер, солармен бірге жұмыс істеп жатқан 45 дәрігерді бөлек оқшауландырып, демалатын, қонатын жерін ұйымдастырдық, тамағын ұйымдастырдық, штаб тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Қалған шаруаларымыз дұрыс заманға басқа. Облыс әкімі енді қауіпсіз деп босаңсып кетпендер деді. Аудан басшысына сақтық шараларын қалыпты ұстап отыруды міндеттеді. Қатаңдатылған қауіпсіздік блок бекеттеріне де қатысты. Олардың саны қазір 106, төртеуі Райымбек, Қорғас шекара маңында қойылған. Блокпост. В целом ситуация по блокпостам какая? Нормально? Постар толығымен қамтамасыз етілген. Күнде кешке селекторды алдыда ДВД-ден де сұрап отырамыз, бір-біріне перекрестно, где какие проблемы. В рабочем порядке жетпеген аудан әкімдер жеткізіп береді. Карантин уақытша тірлік тұралап қалмауы керек. Биыл облыста әлеуметтік мәдени спорттық 972 жоба жүзеге асырылады. 86-сы бүгінгі күні әзір келісім шарт жасалды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша мектеп, емхана, жол, тұрғын үй салынады. Бірі қала іргесіндегі Ынтымақ ауылында 1200 орындық жаңа білім ошағы бой көтереді. Ал өндірісте Ұйғыр ауданында құс фабрикасы, Талдықорғандағы Мажико зауыттары пайдалануға беріледі. Әкім қалған әзірліктегі жобаларды қайта пысықтау тапсырма берді. Құрылыс жұмыстарын ұйымдастырғанда мейлінше жергілікті мердігерлерді жұмылдыру қажеттігін айтты. Местные компании пусть выиграли. Ваши на местах. Я примерно знаю, в каждом районе у нас есть солидные компании. Бірінші 90-ды қорыттық нәтиже жаман емес. Облыстың әлеуметтік экономикалық даму қарқыны сақталған. Өнеркәсіпте өсім жоғары 106%. Ілгерісте Қарасай, Текелі, Еңбекшіқазақ көш бастаса, Ұйғыр, Көксу ауданы мен Талдықорған қаласы артта қалып келеді. Алғашқы 90-да шағын және орта бизнес субъектілерінен өңір қазынасына 28,9 миллиард теңге түсті. Төтенше жағдайға қарамастан 4000 жұмысын қазір жалғастырып жатыр. Өткен жылдың тамызында сіз бекіткен кешенді жоспар бойынша ары қарай жұмысты жалғастырамыз. Бұл бойынша облыс бюджеті шығысы 93,9%-ға орындалды. Өндіріс өнімінің көлемі 6%-ға өсті. Облыста тұрғын үй құрылысы қарқынды. Биыл 938 000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Нұрлы жермен 136 000 шаршы метр баспана салынбақшы. Алғашқы жарты жылдықта бір ғана Қапшағай қаласында 600-ден астамын қолданысқа беру көзделген. Тағы оны сәуірдің аяғымен мамырда үлестіріледі. Қазіргі күні 50 000-нан аса жетісулық пәтер кезегінде тұр. Әкім тапсырмасы алдағы 5 жылда бұларды толықтай баспанамен қамту. Меже орындалу үшін жылына 180 200
100 мыңға жоқ шаршы метр үй тұрғызылуы қажет. Үйсіздер үмітін ақтау аудан қала басшылар алдындағы үлкен міндеттің бірі. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Күнгөріс қамымен Атырауда жүрген жетісулықтар туған жерлеріне оралды. 23 сәуірде олар облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес Қапшағайдағы шипажайға жайғастырылды. Бірден оларға COVID-19-ға тест сараптамасы жүргізілді. Өз үйлеріне оралған 63 азамат Атырау облысында қызметте болған. Олардың барлығы Теңіз Шевройл кәсіпорнында еңбек етіпті. Төтенше жағдайға байланысты жұмыстары тоқтап үйлеріне қайтқан. Облыс әкімінің қолдауымен барлығы Қапшағайдағы шипажайлардың біріне орналастырылды. Жолаушылар карантинге жатқызылып, қамқорлыққа алынды. Екі ай болды. Марттың бірінен бастап жұмыста жүрдік. Осы төтенше жағдай болған соң жұмыста қалып, блокпосттар жабық болғаннан шығалмай, осы акиматпен шоу компаниясы келісіп, үйстіп бізді шығарып отыр. Условиясы бәрін жақсы, бәрін ұйымдастырып, үйстіп алып келіп отыр. Алматы облысы әкіміне, әкімдікке рахмет, үйстіп алып келіп бізді тексеріп, спансионатқа алып келді. Облыс әкімі тапсырмасымен тұрақтаған демалыс орнында барлық санитарлық дезинфекциялық шаралар жүргізілді. Бірден жетісулықтардан коронавирус инфекциясының бар жоғын растайтын сараптама алынды. Нәтижелері таза болып шықты. Алматы облысының әкімшілігіне рахмет. Мына саяжайға кеп демалдырды. Ханымызды алды, тексерілді. Бәрі жақсы болып шықты. Рахмет. Ол жақта жұмыс істегенімізде бізде уақытымен метод 28 күн. Біздің 28 күніміз бітердің алдында осындай карантин болып, біз бір ай 20 күнде істеп қайттық. 63 азамат тест сараптамасының оң болуына байланысты тұрғылықты мекен жайларына қайтарылды. Жетісулықтардың бірлегі үйлеріне аман есен жеткізілсе, сенбі күні тағы да бір тобы облысқа оралды. Оларды дәл сол Атыраудағы Теңіз Шевройлда жұмыс істегендер. Жолаушылардың жағдайы облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың тікелей бақылауына алынды. Келген 34 адам Қапшағайға тұрақтандырылды. Оларды тегіс тексеруден өтіп жатыр. Анализдерді барлығы сәйкесінде шығатын болса, олар екі күн жатып, содан кейін үйлеріне жеткізетін болады. Егер олардың арасындағы біреуінің бойынан індет табылатын болса, қасында болған, байланыста болған азаматтардың барлығы карантинге жабылып, ал науқас оңтүстік өңірдегі инфекциялық ауруханалардың біріне жатқызылатын болады. Әмина Құдайберген, Жасұлан Шынкенже, Жетісу арнасы. Еңбекші Қазақ ауданында коронавирус індетін жұқтырған 35 адам бар. Осыған байланысты қатаңдатылған карантиндік шаралар ауданға қарасты 4 саяжай мен 3 елді мекенге енгізіліп отыр. Әйткенмен төтенше жағдайда ондағы тұрғындар ескерусіз қалмайды. Күні кеше біз біргеміз акциясы аясында аймақ еріктілері көмекке мұқтаж жандарға 670 пакет азық түлік таратты. 12 сәуірден бастап Еңбекші Қазақ ауданындағы Рақат ауылдық округінің Көксай, Береке, Алтын алма, Алтын адам саяжайына карантин жарияланған. Осыған орай коронавирустың таралуын болдырмау мақсатында ауданда дезинфекциялық жұмыстар күшейтілді. Есік қаласы мен Шелек ауылдық округінде де аптасына 3 рет залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Аудан көлемінде мінекей 3 елді мекеннің аумағында бізде 10 осындай очаг бар. Коронавирустың инфекцияның ары қарай таралып кетпеуін шектеу мақсатында бүгінгі таңда біз жаңағы шектеп жатырмыз. Қай жерден ашық шыға, соның бәрін жауып жатырмыз. Ары қарай оның жаңағы таралуын, таралып кетпеуін, ары қарай жаңағы границасын шектеу мақсатында біз осы үлкен жұмыстарды атқарып жатырмыз. Ауданда қазіргі таңда 13 блок бекет бар. Ондағы қызметкерлер күні-түні кірген шыққан автокөліктермен жолаушыларды тізімдеп, мұқият тексерістен өткізіп тұрады. Бақылау тексеріс жұмыстары қатаң түрде жүргізіледі. Яғни өзге жақтан келген азаматтар аудан орталығына өте алмайды. Тек азық-түлік тиелген жүк көліктерімен ауданға қарасты арнайы құжаттары бар ем-дом алатын азаматтарға ғана рұқсат. Төтенше жағдай жарияланғалы карантин енгізілген аймақтарда әлеуметтік көмек сұраушылар көп. Аудандық жастар ресурстық орталығының еріктілері мұқтаж жандарға азық-түлік жеткізіп тұрады. Жалпы осы уақытқа дейін Еңбекші Қазақ ауданына облыстық әкімдік тарапынан жағдайы төмен түрлі санаттағы отбасыға 4,5 миллион теңгеге көмек көрсетілген. Оразаға алу болсын. Көпбалалы анамын, инвалид балам бар. Мына бізге осы карантин кезінде продуктаға көмектесіп жатқан облыс әкімдігіне көп-көп алғысымызды білдіреміз. Волонтерларға алғысымызды білдіреміз. Рахмет көп-көп.
Жалпы еңбекші Қазақ ауданында 527 ерікті бар. Бүгінде олардың жүзі тұрақты түрде 85 мың теңге жалақ алады. Бүгін өздеріңіз көріп отқандай, Сабыржан сауда үйімен бірге Алматы облысы әкімі тарапынан 600 отбасыға қайырымдылық пакеттері келді. Аталмыш пакеттерді біздің ерікті жастарымыз кеше бүгін бүкіл үйлерге тарататын болады. Бұл қайырымдылық жұмыстар бұмен ғана тоқтап қалмайды. Алдағы уақытта тұрақты түрде жалғасын табатын болады. Медет Жұмабай, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қапшағай қаласы мен аумағында санитарлық-эпидемиологиялық ахуал тұрақты. COVID-19 тіркелген жоқ десе де, аумақта дезинфекциялық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қапшағай қаласының өзінде Қазпошта, банк сынды мекеме маңы, көшелер мен жол жиектері жиі зарарсыздандырылады. 63 аялдама кешені күніне бір рет жуылады. 272 көп қабатты үйлер осымен екінші қайтара дәріленіп жатыр. Қоғамдық тәртіп ойдағыдай, қауіптің алдын алу үшін тосқауыл бекеттерде жүйелі жұмыс істеп тұр. 15 сәуірден бастап карантин енгізілуіне байланысты Қапшағай қаласында 7 тосқауыл бекеті құрылған. Қазіргі уақытта негізгі тосқауыл бекеттері Қапшағай қаласының негізгі шығу жолдарына қойылған. Тосқауыл бекеттерінде негізгі қызмет ететін полиция қызметкерлері, әкімдік қызметкерлері, медициналық қызметкерлері және Қапшағай гарнизонының әскери қызметкерлері. Барлығы тәртіп бойынша тұрақты түрде қызметтерін атқарды тәулік бойы. Облыста алғаш рет отандық дезинфекциялық туннель орнатылды. Мобильді антисептикалық қондырғы респираторлық вирустық инфекциялармен ауру қаупын едәуір төмендетеді. Қолдануы қарапайым. Сіз осы туннельден өткенше антисептик шашатын автоматты сенсорлар іске қосылады. Сәйкесінше өне бойыңыз заралсыздандырылады. Техникалық қызмет көрсету үшін 20 литрлік ыдысты үнемі сұйықтықпен толтырса жеткілікті. Бұл құрылғы орташа есеппен сағатына 700-ден астам адамды өңдей алады. Бірінші данасы қазірдің өзінде Талдықорғандағы аспаздық мекеменің бірінде жұмыс істеп тұр. Мұндай құрылғылар солтүстік Қазақстан мен Нұр-Сұлтан қаласындағы бірқатар әлеуметтік мекемеде орнатылған. Специальный раствор разводится в емкости. Арнайы ертінді ыдыста ерітіліп, насос арқылы шашырайды. Оның адам ағзасымен киіміне тіпті терісіне де зияны жоқ. Туннельдің тиімділігі сол құралмалы. Жарты сағаттақ жинап құрауға болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Оразаның алғашқы күнінде сауапты іш жасады. Ақсулық Атымтай Жомарт, Молдияр Нұрмолдаев жерлестеріне 2 ғамаз азық түлік жеткізіп берді. Көмек ауылдық округтегі әлеуметтік тұрғыда әлжуаз 200 отбасына теңдей бөлініп берілді. Елу келі он, 25 келі қант, 25 келі күріш, 10 келі макарон, сұйық май мен шай және бар. Мұндай азық түлік жиынтығы Ақсу ауылындағы әрбір әлжуаз отбасына берілді. Лық тола тиелген 2 ғамазды жерлестеріне сонау Алматыдан белгілі меценат Молдияр Нұрмолдаев жөнелтіпті. Басымызға түскен қиын заманда мына ауылдан шыққан ер азаматтар халқын, елін, жерін ойлап, тамшыдай болса да жаңағы көмегін беріп атқан Нұрбаев Молдияр Қылшығұлына рахметімізді айтамыз. Бүттім ауыл тұрғындары атынан. Осында ер азаматтар көп болсын. Ауылдағы қарттардың бірі Биғай Шапа, әжейдің сүйегі асыл. 90-нан асса да өзі жүріп тұрады. Сөзі де тың. Әңгімелесе қалсаң, әрден тартып, беріден қайырып баппен сөйлейді. Алыстан жолданған аманатты жеткізгендерге ақ батасын жаудырды. Өз көрген індетімізді мен осы ғана екен 90-ға келдім міне жасым. Енді осыдан былай көрмесін жастар. Жас балалар құлпырып ойнап жүрсін. Аман болсын, Құдай өндінің дет келмесін. Жақсы боп жатқан жоқ. Түнде де қайғырам, күндізі де қайғырам. Құдай осы қалқа аман болсын, балашаға аман болсын екен енді. Осын дет қашан қайтар екен деп. Ауыл құрметтісі ауылдастарына жәрдемдесуге 3 миллион теңгеден аса қаражат жұмсапты. Ал ауыл басшылығы арнайы комиссия құрып, біз біргеміз акциясы аясында жағдайы төмен отбасылар тізімдепті. Бәрі ашық, әділ болуы тиіс. Жеңішінен жалғасуға жол бермейміз дейді жауаптылар. Былтырғы күзде 7 километрден ауыл азаматтарының тұрғындарына агород бау бақшасына
канал қазып берді, су тартып. Енді бүгінгі іс-шара елдегі төтенше жағдайға байланысты өзінің ауылдастарына азық-түлік пен қол ұшын созып көмектесіп жатыр. Еңбек деген баладан еңкейген қарияға дейін рахметімізді айтып жатырмыз. Молдияр Нұрмолдаев ауылдастарына әрқашан қол ұшын созуға дайын тұрады. Мәселен, 2018 жылы әйгілі Мамания мектебін бастан аяқ өз қаражатына жаңартып, жаңғыртып берген болатын. Молдияр ағамыз осы мектепте білім алған, осы мектептен түлеп ұшқан. Қазіргі таңда осы мектепке көмегін жасап жатыр бұл кісі. 65 жылда бастап бұл мектеп ремонт көрмеген. Ол кісі келіп, бүкіл шатырын ауыстырып беріп, бүкіл терезелерін ауыстырып беріп, екі кабинет, 10 компьютер айта берсең көп. Жалпы Ақсу ауылдық округі 6 елді мекеннен тұрады. Халық саны 2623, тіршілік тірегі мал мен егін шаруашылығы. Биыл диқандары 4384 гектар суармалы алқап игермек. Көктемгі дала жұмыстары ойдағыдай. Дәнді дақылдар мен майлы дақылдарды сеуіп жатыр. Күздік бидай 1200 гектар себілді. Жаздық бидай 780 гектар себіліп отыр. 520 гектар қант қылшасын себуге жоспарланып отыр. Бүгінгі күнге 350 гектарға сүдігер дайын жыртылып, оның 140 гектары бүгінгі күнге себілді. Көктемнің күні жылға азық, ақсулықтар жақсы білет. Әр күн, әр сағатын тиімді пайдаланып қалуға тырысып жатыр. Ал Алматыдан келген көмек көпті қанаттандырды. Мәселе айлық азықта емес, ақсулықтар береке бірлігін айғақтауында дейді ауыл қарттары. Солай-солай. Рахат Рахымжанов, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Қасиетті айдың алғашқы күніндегі қайырымдылық. Көксу ауданы Мұқанша ауылдық округінде 60 отбасына көмек көрсетілді. Әрқайсысының үйдеріне азық-түлік пакеттері жеткізіліп қуантты. Шағын ауылдағы игі бастамаға бірлігін танытқан ауыл азаматтары ұйытқы болған. Азық-түлік себеті жеткізілген алғашқы отбасы Смағұловтар шаңырағы. Отанасы Аманғайша бір өзі тірлік етіп күнін көріп отыр. Жолдасы қос жанарынан айырылған соң жұмыстан шеттетіліп қалыпты. Қазіргі күні ағайын туыс ауыл азаматтары жәрдемімен келеді. Бүгінде кезекті көмегін алды. Алғысы шексіз. Елімізге келген індеттен тойтарыс беріп бір аман қалсақ екен, балаларымыз аман болса екен, бәрі тілегім осы. Дендеріңіз сау болсын, көп рахмет. Тиісті жәрдем Тұрсынай апамызға да табысталды. Оның қан секілді күнделікті тұтынатын азық-түлік қоры жеткізілді. 60-ты еңсерген қарт анамызда жалғыз басты. Ағайынның ортасында отырған соң көмектен қағылып қалған жоқ. Ауыл аудан әкімдігі ай сайын жәрдем жасап отырады. Әрқашан осындай арамызда көмектен бергендерге көптен көп алғыс айтамыз. Рахмет айналайын, осы бала шағам аман, ер азаматтар аман болсын. Ауыл азаматтары мен ажарлы осынау шарапатты айды мұқаншылықтар сауапты іспен бастады. Бірден 60 аз қамтылған көпбалалы мұқтаждарға ауызашар дәмін үлестірді. Бастамаға мұрындық болған жергілікті кәсіпкерлер мен қарапайым тұрғындар азды көпті мүмкіндіктерінше қаражат жинапты. Осылайша ай сайын қажетті көмектерін жасап отыр. Берденді негізгі беріліп атқан нәрсе үлкен қарттарымыз бар. Жылда ауызашар істейді. Мештен қалмайды, келіп жатқан осы ауылшарды қай уақытта болса дәмет береді ғой үлкен кісілер. Сол үлкен кісілерге және үйлерінде мүгедегі бар, қарттар бар, балалары болса да мүгедегі бар адамдарға беріп жатыр мүгедектер. Бұл енді жаңа жылдан бері қартай 5-ші рет қайталанып беріп жатыр. Ол жаңа жылға дейін бергендеріміз жай көмек болатын, қайырымдық көмек. Ал мынау бүгінгі ауылшардың көмегі болып тұр. 4,5 мыңға жуық тұрғыны бар елді мекеннің бүгінде ажары кіріп келеді. Өткен жылы ауылдың кіре берісіндегі негізгі көшесі күрделі жөндеуден өтіпті. Енді міне тұрғындардың балшықты кешіп қатынайтын қиындықтары артта қалды. Биылда мұқаншылықтарды жақсы жаңалықтар күтеді. Ауылда жаңа дәрігерлік амбулатория, спорттық ойын алаңдары салынбақ. Камшат Мұхамеджан, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан.
Өзгеде жаңалықтар, жеңістің 75 жылдығына тарту. Жетісулық Ұлытан соғыс ардагерлеріне 1 миллион теңге көлемінде бір жолға төлем берілді. Қазіргі күні көмек алған майдангерлер саны облыста 64. Мұнан бөлек отан үшін от кешкен ерлердің жұбайларымен майданда қаза болғандарға да қаржылай көмек қарастырылған. Оған өңір қазынасынан 386 миллион теңге жұмсалыпты. Бұл жолғы мерекенің тойлану барысы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында айтылды. Жалпы мамандар мамырда ұйымдастырылатын шараларды таныстырды. Биылғы бірлік және отан қорғаушылар күні жылдағыдай тойланбайды. Қазіргі төтенше жағдайға байланысты барлық іс-шара тек онлайн түрде өтеді. Көпшілік шараларды өткізу тоқтату болғаннан кейін бәрлік шаралар, мерекелік шаралар жаңа форматқа ауысып жатыр. Көбінесе жаңағы ақпараттық және онлайн режимінде өткізіледі. Мектеп тарапынан оқу орындары бойынша мәдени ошақтарында онлайн режимінде байқаулар және де басқа да шаралар ұйымдастырылады. Талдықорғанда футболдан тұңғыш рет онлайн жүйесінде FIFA 2020 жарысы өтті. Оған қаладағы 28 киберспортшы қатысты. Олар өзара екі топқа бөлініп мықтыларын анықтады. Басым көпшілігі үйлерінде отырып ойнады. Спортшылардың дені Англия, Италия, Испания премьер лигасында өнер көрсететін командалармен виртуалды жарысқа түсті. Үздік шыққандар арнайы мақтау қағаздарымен марапатталып кубоктарға ие болды. Айта кетейік, онлайн футбол біріншілігі облыстық жастар саясат мәселелері басқармасының бастамасымен жүзеге асып отыр. Ұйымдастырушылар мұндай турнирлерді жиі өткізіп, облыстық деңгейге шығаруды жоспарлап отыр. Қазір бір қатар онлайн іс-шараларды қолға алып жатыр. Оның негізінде онлайн сұхбаттар, онлайн кездесулер, психологтардың онлайн кеңестері, заңгердің кеңестері және де қазіргі таңда еріктілердің ұйымдастырып жатқаны спорттық ойындар, киберспортты елімізде жақсы дамып жатыр. Онлайн ойынның мақсаты үйде отырған кезде жастардың бос уақытын тиімді пайдалану. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Thank you.